соның үшін сопал дейдім сөз бар шариатсыз харқы мұста хаваға күңгіл бөлмі аның дей құтынамаға шариғаттан шықты ма Құранды адам түсінбей деді ма Құранды Құранда Алла тағала біз ашық түсірдік дейді Пайғамбар салам ешкімнің қолын алған жоқ мен естіп атырмын Пайғамбар салам сахабалардың қолын алғаннан кейін оларға нұр бар деп қол беріп одан қалған жоқ Қол беру неден қалды? Бірге қол беру қайдан қалды? Бірге қол беру Құдайбия сұлқы болды. Құдайбия сұлқы болды. Сонда келісімге Усман ибн Аффан, Усман Зүннұрайым барды. Сол уақытта меккеліктер хабар берді, Усман өлтірілді деп. Усман өлтірілді деп хабар келінді. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям 1400 сахабасынан ант алды. Бәр қол берді, Пайғамбар қолын ұстады. Қасық қанымыз қағанша. Қасық қанымыз қағанша. Усманның қаны үшін соғысамыз, Меккені қырамыз деп сол жерде серт берді бәрі. Пайғамбар салам өзінің екінші қолын Усманның қолы деп қойды міне. Содан бері пірлер мүриттерінің сол шайтанның тілін алмайсыңдар, өткен істеріңе тәубе қыласыңдар деп қол беру осыдан қалды. Енді пір болу үшін шарттар бар. Бірінші шариғат білімін толық білу керек. Шариғат білімін толық білмесе ол айниді ол. Кепірдің қолына батып түгізу ол. Айниді ғой ол, шайтан ғой ол. Пір деген, ұстаз деген, рухани оған тәлім береді. Дүйсенбі ораза бол, бейсенбі ораза бол, айдың 13-ші, 14-15-і ораза бол, түнімен зікірде бол. Пайғамбар ислямның өзіне хас сипаттарын сол өзінің шәкірттеріне тәлім беретінде рухани ұстаз дейді. Бұл шариғатқа қарсы келмейді бұл. Бұл Құранға қарсы келмейді бұл. Оның істері Құранды түсінбейді. Ол қарлар адасып жатыр ол. Ғалымдар адасып жатыр деген ол адасады өзі. Себебі ол пір болу үшін ол шариғат білімінің иесі болу керек ол. Құран үкімдерін білу керек ол. Хасан Басридің бір мүриті болады. Енді Хасан Басри білесіз ғой. Кеме құяды ғой. Кеме құяды ғой. Келмегеннен кейін ей олар неге келмейсің десе, ой ұстаз енді менің мәртебем түнімен жаңа намаз оқи бергеннен кейін, зікір қыла бергеннен кейін дәрежем өсіп кетті. Менің алдыма періштелер келеді. Менің алдыма періштелер келеді. Мені Құдайдың алдына апарады. Мен жаннатың ауқаттарын жеймін дейді ғой. Қараң, Хасан Басри айтады да, сол жерге барғаныңда, Алла тағаланың алдында менің де атымды айтып бір қой дейді да. Қараса Құдайдың алдында ауқаттың бәрі, жаннаттың ауқаттарының бәрі келіп жатыр. Ұстаздың алдында айтқан ауқаты қараса ештеңе жоқ. Тұрған жері естек қана, жемітқанның бәрі естектің сиырдың тезектері болып жатқан. Шариатсыз, шариғат білімін білмесең құлшылықлық осындай болады ағайындар. Пірге енді қол беру бұл алдын пірлерді білеміз біз. Пірлерге келгенде 40-қа шейін келгенде деді ұрып қуатылмаған сен білім оқығын деп қара. Адамның бәріне міндет пірсіздің бірі шайтан дейді ағайындар. Ол ақидада қандай болады? Ақидада егер мемлекетте халифа болса, сол халифаға 3 күн ішінде жаңағы осы халифаны, осы патшаға мен жаңағы дауыс беремін деп дауыс бермесе, олардың иманы болмайды дейді. Бұмына пірге қол беремес ол. Соның үшін, әлхамдулилла, пірлік өте қиын, ауыр нәрсе. Екінші ол, рухани ілімнен хабар болу керек. Түнде ұйықтамайтын, күндіз ораза, түнде Алланың зікірінде.
Üçüncü onun kasıbı bolu керек өзінің кәсібі. Біреуге қол созу керек емес. Донашлық қыл. Осындай оның сипаттары бар. Альхамдулла мен Құрбанәлі нағашының өзін енді Бұхарада оқыған, Исламияда оқыған білім барын білем, мен бұл жақта қалған амалдарын білмеймін, бірақ ол кісінің бабалары бүкіл қазаққа тәлім берген. Бүкіл қазаққа пірлік қылған адам. Қазақтың ұстап қалуына Қазақстанның O kişilerin kizmetinin oranı bölük. Al endi dinin bereket. Kaydın geldi. Menin 19-cı atam Said Ahmet. Badr ata, Uzun Hasan ata, Said ata üçeu kelip Zangat ağa ruhani şagird bolat. Sonda Said ata tüs köred. Tüsinde kara kiyimlerin ben ak kiyimge ötküzredi. Sonda ustazına turup pir koyun, ruhani pir koyun. Said Ahmet galim boğanda Bukhara'nın Türkmen galimen teñes. Sen sebepti Altın Orda'nın barlığı İslam'ına kirer eken de qara. Özbek Khan Xorazmca İslam'ına kirer. Qaraң Orıs'ın tarihin qaraң. Müslüman'ın tarihin qaraң. Шыңғыс ханнан кейін бұл жерлер соғыспен кірмеген дінге. Мен сол сопылардың, сопы сүнни соты бидіе адасқан сопылардың емес. Расулланың жолымен жүрген, Құранмен жүрген. Ахирет үшін малын жанын құрбан қылған бабаларымыздың әрекетімен осы Қазақстанға емес. Бүкіл Алтын Ордаға 1312 жылы мемлекеттік дүңгіп Өзбек хан жар салады. Қарасаң, сол Өзбек хан исламына кіргізген кім? Бүкіл Алтын Орданы кім кіргізген? Азыр біреулер болжап сопыларын. Бірінші біліп кейін сөйлемейсіңдер ме? Қожа Ахмет Яссауи кім еді? Айнаған ба еді? Қожа Ахмет Яссауи білесің ба? Ей туысқан тағат қыл, өмірің білмеймін неше жыл. Дүние үшін ғам жеме, Аллахтан басқаны деме. Сұрат үстінен өтерсің қараң, ей туысқан тағат қыл. Өмірің білмеймін неше жыл. Дүние үшін ғам жеме, Аллахтан басқаны деме. Біреуге барып сажда қыл деп атқан жоқ қарсаң. Онда жанға онда тас, шағып-шағып көреді. Маңызы жоқ жаңғақты отқа салып жағады. Маңыз деген не? Иманы жоқ. Намазы жоқ. Оразасы жоқ. Зекеті жоқ. Хаж жоқ пендені. Отқа салып жағады. Онда жаңғақ, онда тас шағып-шағып көреді. Маңызы жоқ жаңғақты отқа салып жағады. Ата-ана қарындас, ешкім болмай бір жолдас, қайда қалар қарып бас. Ата ана қарындас деген біліп қойыңыздар сіздің әйеліңіз сізге жанашыр емес. Өліп қалсаңыз басқа келетік пе деп береді. Ата анаңыз сіз өліп қалсаңыз сізді естейді. Өлгенге шейін есінен шығармайды. Менің ұлым бар еді, менің қызым бар деп есінен шығармайды. Және қарындасыңыз есінен шығармайды сізді. Ол қарындасыңыз сіздің қазақ айтады қыз мұңлық дейді қараң. Ең жанашыр болған ата-анаң да, қарындасың да қияметке саған қарай алмайды екен. Әркім өз басымен өзі болады екен. Менің хикметім Құран мен хадис тұр дедім. Хикметтің барлық жері Құран хадиске тұр келді ме? Ол Ахмед Яссауиге. Құран хадиске тұр келмеді ме? Ол Қожа Ахмед Яссауиге емес. Себебі Құранды ғана өзгерте алмады. Пайғамбар ислам хадистерін бұзып жібергеннен кейін мухаддистер шықты. Сахи хадистерді жиып, алты адам әлемге танылып, алты сахи хадисті жиді, әлхамдулла. Соның үшін біздің мақтарымыз жақындап қалды, иншалла. Соның үшін осы біздің елімізге дін сопылықпен келді. Бірақ жаңа айтамын, шариғаттан шыққан сопылық, сопылық емес. Бұл шайтани сопылық болады. Құранға қарсы келді ме? Оған жақындамаңыздар. Пайғамбар ислам хадисіне
Karşı gelme. Bakın cahında hemen kadar. Sebebi sopalardın şeyhim, sopal yer şariatsız. Her kim ise havağa, köngül bilme anın deyi kutlamağa. Şariattan çıktı mı? Ol şeytan. Bakın köngül bilmendir deydi. İnşallah Allah subhanahu wa ta'ala babalarımız siyahtı bizge de. Sopu sünniyemen cürüğümüzde. Şariatben cürüğümüz inşallah. Şariatka Allah'a sopalıkben cürüğü de. Allah barımızge nasip kısın. Bana meşte sağan, saldırgan, oğan kebatkan, kizmet kebatkan, o sarıgaş yolunda kalırsan, bağlı Müslümanlar da Rabbim, 200 yüzlerin jarık kıl, cennet, ilferde üstte cildimiz barımızge nasip olur. Allah'a ekber, assalamu aleyküm ve rahmatullahi. Marwa kompaniyası. Bizben birge bolıñızdar. Qajılarga jasalğan kızmet biz üşin mertebeli kürmet.